Assalamu alaikum, ardakta telekörmen. Оңтүстік телеарнасының эфирінде мемлекет қоғам дін хабары. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз Түркінің төрі Түркістан деп аталып отыр. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Құлбек Ергөбек, белгілі ғалым, профессор. Қош келдіңіз аға студиямызға. Құрал көмек, ақын. Қош келдіңіздер ағалар студиямызға. Осы алғашқы сұрақ, Түркістанның тек қазақ халқы емес, күллі түркілер үшін рөлі қандай? Құлбек аға, не айтасыз? Ең алдымен ұғымның басын ашпасақ. Түркі деген ешқандай этноним жоқ, ондай ұлт, ондай халық жоқ. Түрік. Бәріміз де түркпіз. Иә. Бұлардың да түрге де арғы заты тісіреткен жер дүниені сәні салтанаты деп Сұлтан Махмұт айтқан. Түркі демеген. Түркі дегенді осы 21-ші ғасырда тауып алдық. Әйтпесе Мағжанның өлеңдерінде бәрінде түрік. Ал енді Түркістанның ба? Түркістан түрк халықтарының рөлі қандай? Түрк халықтар үшін рөлі қандай деген. Бұл біз Түркістан деген ұғымды да әрі кең мағынасында, әрі тар мағынасында түсініп алуымыз керек. Түркістан бұл анау Қытай қорғанынан салып бері қарай мына жағы Ауғанстан, мына жағы Қазар теңізі дейміз ғой, Каспий теңізіне дейінгі осы жерлердің бәрі Түркістан. Былайша айтқанда, тіпті Россияның ішіне де кіріп кетеді Түркістанның территориясы. Ал бұлай болатын себебі түрік қағанаты деген дүниедегі құдіретті қағанат болған. Ол жаз жайлауы Сейхун Жейхунның бойын жайласа, қыста жазда таулы Алтай бүгіндегі Монғолияның шекарасына дейін, Қытай қорғанына дейінгі жерлерде Орхон Енисей өзендерінің бойын сол жаз жайлауын айналдырған ел бұл. Енді мына Түркістан бір жағынан алып қарағанда сол дәуірдің, сол тұтас қағанаттың оймақтай ғана көзі. Бірақ Түркістан атанғаннан кейін Мағжан айтқандай, түріктер енші алысқанда Түркістан қазақта қалған жоқ болды. Не? Сол Түркістан қазақ үшін ырыс несібі болып қалып отыр қазір. Күллі түрікті өзіне магнитке тартып отыр. Өйткені бұрынғы ұлы Түркістанды армандаған, аңсаған түрік жұрты осы Түркістанға құлақ түреді. Түркістанды бір көріп соғдан бір ләзет алсақ дейді. Оны баба мекен дейді. Түркия жұрты. Өзге де түрк халықтары солай қарайды, солай ойлайды. Оның тағы бір себебі бар. Орта ғасырдың ойшылы бүкіл түрік дүниесіне ілім білімін таратқан Қожа Ахмет Яссауи осы біздің Түркістанда мәңгілікке дамылдап жатқандықтан да солай. Өзіміз анау халықаралық қазақ түрік университетінде 15-20 жыл қызмет істедік. Сонда Анадолы түріктерінің Түркістанға деген махаббатын, Түркістанға деген құрметін көрдік. Егер де Қожа Ахмет Яссауи сол Түркістанда мәңгілікке дамылдап жатпаған болса, онда қайдан білейін, Түркістан тап осы бүгінгі бейігінде күлі түрік дүниесі үшін рухани бір алтын қазық болар мәт жоқ бәт. Сондықтан мен өз басым ойлаймын, Түркістан Мағжан айтқандай түрік дүниесі енші алып тарасқанда қазақта қалғаны бір ырыс болса, екіншіден орта ғасырдың ұлы ойшылы күлді түрік дүниесіне қалай айтайын енді, сөздің жақсы мағынасында культ болған Қожа Ахмет Яссауи өзінің хикметтерімен оның Түркістанға келіп жатуы ол рухани қазыққа айналғандығымыз. Дұрыс айтасыз аға. Айрықша рөлі. Құрал аға,
Ozo türklerdin tübü bolgan üç kasır kazak kandığı bolgan eldik memlekettik şeşimde kabıldangan Türkistan sol bayağı biyigine tuğuruna kayta konaldı mı? Енді толық қоналды деген бір ол не жоқ қой енді. Бірақ оған еңбек ету керек. Тәуелсіздікке біз үлкен бір алғыс айтуымыз керек. Түркістанды оятқан, Түркістанды қайтадан жаңартқан, Түркістанды қайтадан өмірге әкелген, Түркістанды түркі әлемінің алтын қазығына айландырып атқан осы тәуелсіздігімізге бір тәубе етіп қояйық. Егер тәуелсіздік болмағанда біз тарихымызды басқаша оқыдық қой біз. Біздің тарихымыз қазақтың тарихы. Орыстың несімен жазылды ғой. 17 жылдан бері қарай 23 жылдан қарай бері қарай жазылды ғой. Айтсам бізде тарих жоқ еді ғой. Тарих бар, бірақ ауыз әдебиетінде анда-мында тамдап. Ал бірақ олар қандай оймен жазды ол тарихты? Қандай көзқараспен жазды? Біздің тарихымызды теріс тон теріс айландырып, бабаларымыздың бәрін құбыжық қылып көрсетіп, басмаш қылып көрсетіп, бай құлақ көрсетіп, мағжандарымызды нелердің бәрін алашорда ұлтшыл қылып көрсетіп, былайша айтқанда түркі дүниесін басқарып жүрген адамдарды түркі дүниесінің сергелерінің барлығын атып қырып жойып жіберді міне шындықты айтқаны үшін түркі дүниесінің түркістанның түркі дүниесінің әлемдегі орнын айтқаны үшін тамырсыз ағаш болмайды тарихтың да тамыры болу керек біздің тарихтың тамыры сонау ғұндардан сақтардан келе жатыр соны бізге алды да жай ғана екі ауыз сөз мен есімде мектепте оқып жүргенде хандарды оқығанда осындай төрт аға бір төрт аға ауыз сөз хандар дейді де қоя салады болды ары қарай бармайды сөйтсек түркі әлемін мақтау түркі әлемін оларға қауіпті екен ғой нені түсініп жатырмыз енді ал енді кешегі табылған алтын адам біз айта алмаған нәрсені айтты үндемей ақ біз жеткізе алмаған нәрсені жеткізді алтын адамның өзі Олжас Сүлейменовтың азиясы не тұрады түркі әлемінің барлығын паш етті мәдениетінде басқасында рухында барлығында міне осындай бізде үлкен дүние көп әлі зерттеліп жатыр енді біздің парызымыз міне осы қазір сіз қозғап отырған тақырыптың өзі сол түркі әлеміне қызмет етуіміз керек бәріміз енді Құлбек аға осы Түркістан тарихын 2000 жылдыққа дейін апарып жатыр тарихшыларымыз дәйекті ме қандай атаулар болған ол өзі 2000 жылың не 3000 жылдыққа кететін тарих иә біз 1500 жылдығын тойлауға дайындауға қатысқаным бар менің енді ол кезде оңтүстік қазақстан облысы әкімі Сапарбаев сол түркістанның 1500 жылдығын тойлайық ұят болды айта бірақ тойламадық деп соған 1999 жылы кірістік. 2000 жылы 1500 жылдығын тойладық. Тойлағанда ол өзі бір қиын кез еді ғой. Сондықтан былай жалпы қазақша той деп тойлай салғаннан гөрі мынау археологтардың еңбектеріне қарайық деп біз археологиялық тарихи зерттеулерге ден қойғанбыз. Сонда оның тарихы ежелден екенін анықталды. Жалпы мынау Түркістанның тарихын арыдегі Соловьев, орыстың ұлы тарихшысы деуге болады. Ключевский, бұлар түріктің тарихына табынып жазған. Орыстың түрікке бодан болған, алым салық төлеп тұрған, еш жасырмай бүкпей солай көрсеткен карамзиннен бастап басқыншы елдің көзімен қарай бастады мысалы бартельдтің 1905 жылы шыққан осы түркістан тарихына қатысты еңбегі бар ол санкт петербургта түркістан институты деген институт болған оның қасында бороганский баспасы деген баспа болған ол баспаның иесі Бораған деген татар болған оны абайдың кітабын шығарып жүрген сол қажымұқанға демеушілік жасап жүрген сол сол баспадан мына шығыстардың тарихы күллі шығыс елдерінің тарихы шығатын болған соның ішінде мысалы бартельдтінде 1905 жылы түркістан тарихы жайлы кітап шыққан сонда бір қызық бар
Ол 1903 жылға жоспарланған. Сосын кейін енді ол уақытында Бартылд деген ұлы археолог қойынды. Құдай самасын. Сол осы Түркістан жерін былай да жүріп өткен, былай да жүріп өткен, Ташкентте біраз уақыт қызмет істеген адам ол ұлы археолог деп болады. Сосын ол қадымғы дұрыс жазып берген. Қалай сезеді, қалай көреді, қалай біледі. Өзінің қазба жұмыстарының нәтижесіне сүйеніп солай жазған. Онда Түркістанның тарихындай тарих жоқ, ұлы тарих. А бірақ бұл кезде жаңағы басқыншы елдің көзімен қарай бастаған еді. Соны лито дейміз, солар жоқ мынауым болмайды. Бұны кішкене қазіргі уақытқа ыңғайлап қайтадан жазып берді. Содан 2 жыл ұлы археолог өзінің көзқарасын амал жоқ кәдімгі қайта жазып 5-ші жылы кітабы шығады. Сонда ана бұрынғы еңбектеріне қарағанда Бартылдтың осы еңбегінде Түркістанның тарихын аздап Ресейдің мүддесіне қарай бұрып жазады. Міне осындай содан бастап кетті. Ол Түркістан институты жабылды бұл жерде. Ана Браковс Ефрон энциклопедиясында Южаковский энциклопедиялық словарда бұлар 1888 жылы 1889 жылы шыққан кітаптар ғой. Олардың бәрінде де Түркістанның тарихы бәз баяғы қалпында бар сән салтанаты мен бар өзінің байырғы терең құнарыменен көрсетіледі. Ал осы 20-шы ғасырдың басынан бастап басқыншы елдің көзімен қаралған Түркістан тарихы содан бастап енді баяғы Соловьев жазған, Ключевский жазған тарихтар бұрмаланды. Сіз айтып отырғандай, біз 70 жыл бойына әлем тарихын оқыдық деп орыстың тарихын оқыдық. Біз орыстың тарихы деп орыстың тарихын оқыдық. СССР-дің тарихы деп орыстың тарихын оқыдық. КПСС-тің тарихы деп тағы да орыстың тарихын оқыдық. Сонда бұл бір Түркістан ғана емес. Тұтас осы Түркістан, бұл үлкен Түркістан дедім ғой жаңа. Соның бәрінің де тарихы бұрмаланып кетті. Мысалы отырарды алайық. Отырардың тарихы өзі Шыңғыс хан отырарды жаулаушы емес. Оны Хорезм шахтан құтқарушы. Бұрын солай анау дүниежүзі жиһан кездерінің еңбектерінің бәрінде сондай. Шыңғыс ханды жаман қылып көрсету керек қой. Ал сол 20-шы ғасырдан бастап Шыңғыс хан кәдімгі бүгінгі қазақ жерін тонаушы, жаулаушы болып көрінеді. Ал оның әлгі Найым әкімі Қайыр хан ол патриот болып көрінеді. Ол шынын айтқанда Хорезм шахтың қайын баласы ғана. Ол мына Найым имам деп жүрміз ғой. Сол секілді бүгінгі әкімдер секілді атқарушы қызметкері ғой. Ол бірде Хорезм шах алады, бірде түріктер өздері ие болады отырарға. Ал Шыңғыс хан Хорезм шахқа кетіп қалған жерінен отырарды қайтарып алған. Ұлы қаған. Біз енді осыны тарихқа енгізетін уақыт келді. Анау Янда, біздің Дүкенбай Досжанов та, Хасен Әдібғайып та, тіпті Мұхтар Шаханов та, осының бәрі орыстар жазған тарихтың ізіменен бұрмаланып кетіп бара жатыр. Бұл дұрыс емес. Біз өз тарихымызбен демалуымыз керек. Өз тарихымыздан нәр алуымыз керек. Ендігі ұрпақ өз тарихын біліп, өз тарихын қорғап, ұлттың, тұтас түріктің патриоты болып өспесе, біздің халіміз қиын болады. Өйткені жалғыз ағаш орман емес, жалғыз кірпіш қорған емес дейді. Мейлі Қазақстан гүлдеп кетсін бір кездегідей жаңағы мақтанға дес беріп айтатын болсақ. Бірақ он жерден түрік мемлекеттерінің, түрік республикаларының біреуі ғана өсіп өркендеп аман тұруы мына заманда мүмкін емес.
Sonuçtan hazır bizim prezidentimizden jasap jürgen Türk memleketler sammiti sosun akademiyası ya Nazarbayev'tin burunğu prezidentimiz Türk akademiyasını aşuğu osunun bäri Türk memleketlerinin bir-birine ekonomikalık integrasiya aynalıp kelgende ekonomikalık integrasiyan ruhani integrasiyaga aparu kerek. Aytpeken jerde onun bäri de bas närse bolup kalat. Hazır endi Kasım Jomart Kemelulu köp vektorlu siyaset jürgizip otur goy. Al jene ötkende Türkistan'da bolgon nede Kurultay'da da aytı, Ulutau'da da aytı. Biz burun soğundu bolmagan bir äbden şiyelenisken katerli de kıyın kezinde turmuz dep. Osunun bir tegin emes. Al sol mına kıyın kezinin özü Türk Respublikalarına bir-birimen koyan koltuk aralasıp ekonomikada da, ruhaniyatta da, tipti korganısta da birge boluğun қажет етіп отыр. Дұрыс айтасың. Енді сонда Түркістан осының бәрінде бүкіл түрік халықтарының кәдімгі рухани алтын қазығына айналып келе жатыр және солай қала береді. Мына келесі түрік республикалары саммиті Түркістанда өтеді деп жатыр. Астанада өтіп қалуы да мүмкін. Sonda Türkistan meselesi. Türkistan'ın bir Kazak'tın gana bas kalası emes. Küldü Türk halklarının ruhani astanası retinde güldüğü, ösüğü, örkündüğü meselesi sonda kün tertibine kötürülüyor. Tağı da kötürülüyor. Kural ağa osu Türkistan aldağı uaqta kalay damuu kerek medeni, ruhani tırgıdan. Оған әрі үлкен жоспарлар керек. Жаңағыда үлкен жиындардан қорытын шығырып, елбасы болып, қарапайым қалық болып, бәріміз қызмет жасауымыз керек. Қазір енді уағыз айту арқылы емес, үлгі болу керек. Өзің көрсетуің керек соған жарасымды дүниені. Біз өзіміз жасауымыз керек. Ақыры біз қара шаңырақта отырмыз ба? Түркістанда қара шаңырақта. Қара шаңырақ деген қазақтан не? Қара шаңырақ бәрін басқарады. Қара шаңырақ бәрі келеді. Қара шаңырақ бәрі сәлем береді. Бірақ қара шаңырақ сол түрік әлеміне үлгі болу керек. Біз сол үлгіге лайықты жұмыс жасауымыз керек. Оны бізге ойлап табудың керегі жоқ. Біздің сол түрік әлемінде қызмет жасаған, мысалы, сонау қорқыттан бастасаңыз, сонау асан қайғыдан бастасаңыз, мына тоны көктен бастасаңыз, барлығында осы мен кешегі мағжанға шейін бәрі түрік әлемінің идеологиясы. Осының бар. Біз қазір оны неден шығарып жатқан жоқпыз ғой, бірақ ойымыздан шығарып жатқан жоқпыз. Біз сол қанымызда бар біздің. Сол мен сол Құда қаласа мен енді сол қанымыз бізді соны жасау керек. Ол үшін мысалы мен өзімнің еңбегімді айтайын. Ол жай не емес. Дүние түркілердің достық маршын жаздым. Оны білесіз. Тұсаукесерге Мекемдас ағамыздың өзі тұсауын кесті. Не Башқұртстаннан кім Нұрдаутов келді. Тағысын бір 7-8 мемлекет келді. Одан кейін 18 мемлекет келді кейін кезде. Сондағы бір куплет: «Қол ұстас Самарқан, Түркістан, Астана, Анкара, туысқан, Бішкегім, Бакуым, Ашғабат, шығарма достық туысқан». Бұл қайырмасы. Біз саммиттерде қосылғанда, мысалы, неге қазір гимн орындалады барлық жерде? Ал енді түрік әлемінің орындалмайды. Неге түрік әлемінің гимн осы орындалмайды? Мысалы, «Қол ұстас Сам», бұл ән орындалды, бірақ қолдау болмады. Бізде анау жеңіл әндерді қолдап кетеміз, болмайтын бір шоу бизнестерді қолдап кетеміз, ақша түседі жүр себебі. Ал біздің жаңағы әнұранымыздан, түрік әлемінің әнұраны. Неге? Оны кім Нұрдаутов мынау оркестрге береміз деді. Ұлттық оркестрге. Бірақ сол айтылмай қалды. Мүмкін бүгін сіздің эфирдеңізден кейін сол біздің жаңағы түрік әлемінің маршын біз жазуымыз керек. Қара шаңырақта отырған адамдар жазады. Жаңағыдай біз әнұранды жастарымыз айқайлап тұрса, «Қол ұстас Самарқан, Түркістан, Астана, Анкара, туысқан, Бішкегім, Бакуым, Ашғабат, шығарма достық туысқан». Осы сөзбен ақ біз түрік әлемінің басын біріктіре аламыз. Невзяк Юаныктың қабылдауында болдым. Ол кісі маған өте бір жақсы жаңалық айтты. Оны сіздермен бөлісім келіп отыр. Мен жаңағы маршты түрік тілін аударыңыздар дедім де, оларға ұсыныс жасадым көгі. Сөйтіп едім, жоқ деді. Келешекте де түрік әлем қазақ тілінде сөйлейді деді ғой.
Kim? Невзак Янык елшісі, Түркияның елшісі. Ой, анадан кейін бір керемет дүние пайда болды ғой бізден. Кеше оны кімде айтып қалды? Әзербайжанның президенті Илхам Әлиевті айтып қалды. Түрк халықтарының келешектегі ресми тілі қазақ тілі болу керек деп айтты ғой. Ай, бұл аузы құлдың айтқаны бір басқа, ханның айтқаны бір басқа. Бұл өзі дұрыс, дұрыс айтылып отқан нәрсе. Оған қазақтық патриотизмге ғана қарама керек. О. Күнді түрк халқының тамырының бір екен. Жайқалып өсіп кеткен, кетіп бара жатқанда, бәрібір олардың жаңағы айналып соғар, ат айналып қазығын табар дейді ғой. Сол секілді алтын қазығы осы қазақтың ұлы даласы екенін естен шығармасақ, сонда бәрі дұрыс болады. Тағы бір қосатын мәселе, енді кешіресіздер. Бұл соған байланысты болып тұр. Біздің түрік әлемінде бір-бірінің әдебиетінің аудармалары бір-бірінің әдебиеттерін көп оқымайды. Қазақ өзінің әдебиетін оқиды, өзбек өзінің оқиды, түрік өзінің оқиды, бәрі мақтана береді. Или жаза береді, айта береді. Соның бәрін байланыстыру керек. Мен сол Түркияға барғанда Шанақала дастанын жаздым. Шанақаланы жаздық. Мұхтар Шаханов керемет пікір жазды оған. Шанақаланың ерлігін қазақтарға түрік әлемінде паш еттік. Неге біздің Бауыржан Момышұлының айтсам, тағы да сондай ұлы батырларымыздың несі Түркияда, Әзербайжанда не керек осындай бір әдебиетте, руханиятта бір байланыс болу керек. Ортақ, себебі құбыламыз бір, намазымыз бір, тіліміз бір, дініміз бір, географиялық жағдайымыз да бір. Қараңызшы, барлығы тұтас жатырмыз. Міне, осының бәрін бір біріктіретін жаңағыдай әдебиет қой, руханият қой. Бұл өзі былай ғой. Ахмет Байтұрсынов айтады ғой. Әдебиет сөз өнері, мүсін өнері, сызба өнері деген сияқты өнерді сала-салаға бөліп, соның ішіндегі халықтың жүрегіне жетімдісі, былай созымдысы, бұқаралық сипаты, әрекеті, әсері, ерекшесі ол сөз өнері дейді. Айтып отырған әдебиет сол. Бұл бұрын былай ғой. Мен 70-ші жылдары СССР мемлекеттік сыйлығының лауреаты Түгелбай Сыдықбековке барып жолықтым. Ол Қырғыздың үлкен жазушысы еді. Сонда айтқаны бар. Бұл әліпби ауыстыру деген бізге бәле болды ғой. Әйтпесе мен Мұхтар Әуезовтің қыр суреттері, әңгімелерін, Сәбит Мұқановтың сұлу шашын бәрінде араб әліппиімен сол қазақша аудармай ақ оқығанбыз біз. Егер соны оқымасақ, мен әдебиетке келмеген болар едім деп. Бірақ кейін қалай болды? Сосын кейін қалай болғанда кейін бәрі орыс тілі арқылы аударылатын болды ғой. Не, кириллица кетті. Орыс тіліне аударылады. Сосын кейін барып оқса, мына бауырлас халықтар тікелей оқымай, сол орыс тілі арқылы оқып, біз іргеміз азырақ кетті ғой, масқара болғанда. Енді осы кемшілікті жоюымыз керек. Дұрыс айтасыз. Бұл үшін қандай әрекет бар бүгінде? Мынау түрік сойды біздің бұл ЮНЕСКОмыз ғой енді. Бір 10 жылдай ма дейсен Қорабайұлы Хасейінов азаматымыз басқарды. Иә, жақсы басқарды. Обалыны әр қаланы түрік халықтарының кәдімгі астанасы, мәдени бас қаласы деп жариялады. Оның ішінде біздің Түркістан бар, Шанаққала бар. Иә, көп енді осындай. Ал енді қазір түрік сойды Қырғыздың үлкен жазушысы Сұлтан Раев басқарады. Сол Сұлтан Раевтің бастамасыменен түрік сойдың жанынан қазір түрік халықтары жазушылар одағы құрылды. Оның төрағасы болып біздің Ұлықбек Есдәулет сайланды. Демек енді әдебиеттерді біз бір негізі аудару деген, тәржіма деген мүмкін керек шығар. Шындығында біздің бәріміздің тіліміз бір тіл. Сондықтан түп нұсқадан әрбір қазақ, өзбек, қырғыз, түрік, түркмен, тіпті шорш, шуаш әдебиеттеріне дейін оқуға мүмкіндігі бар қазақтың. Сол секілді шорш, шуаш дейсіз бе, қырғыз, түркмен, өзбек дейсіз бе,
Onlar da Kazak edebiyatın sol Kazak tilinde tüp nuskasından okusa tipti katıp keted. Rahmet. Kulbek ağa, Kural ağa, özlerinizdin vaqt bölüp kelgenderiñizge rahmet. Bizge berilgen vaqtta öz maresine jetip jatır. Bul endi 20 minuttun töngörögünde äңгіме айтуда оңай эмес, дегенмен де аздык этип жатыр. Бизге берилген уақытта өз мәресіне жетті. Қымбатты телекөрермен, бізде бүгін қонақта болған ғалым профессор Кулбек Ергөбек, ақын Құрал Көмек болды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Алхамдулиллах.